Ақтау саммиті Каспий теңізін пайдаланудың жаңа кезеңінің басталуына негіз болды. Бұл алматылық зиялы қауымның пайымды пікірі. Олардың сөзінше, Каспийді келісім арқылы тиімді пайдалану жағалаудағы 5 мемлекеттің де экономикасы үшін тың серпін болмақ. Сондай-ақ туризм саласында дамып, су жолының жаңа бағыттары ашылады. Ал Каспийді пайдаланудың халықаралық маңызына тоқталсақ, бұл шығыс пен батысты жағалаған жібек жолына қайта жаңғыруы. Сондықтан келелі келісімнің игілігін әлем халықтары көретін болады, дейді мамандар. Бұл дипломатиялық үлкен жетістік деуге болады. Біріншіден, халықаралық заңдарға сүйене отырып, Каспий теңізінің астындағы сызықтар, яғни шекаралар өткізіліп, әр елдің өзінің аймағы белгіленді. Екіншіден, мынау халықаралық деңгейде мынау ешқандай қақтығыстар, кикілжіңдер болмас үшін басқа елдердің қару-жарағы немесе әскері кірмейтіндей деңгейде конвенция қабылданды.